Достар, сіздермен мен, Абдуқызы. Бүгін біздер деген кешірім сұраймын, көп видео шықпай кетті, кеттік. Ал осындай видео түсіріп қойдым. Мен бағана негізі видео түсіргенмін, ол кезде дауысы шықпай қалыпты. Сондықтан мен жаңағы тұратын болдым. Достар, сразу айтайын, екінші бөлімі 10 лайктан соң. Енді кеттік, ойнап шығайық деп. Бағана мен ойнап шығамын, кайф, футбол, кәдімгі футбол, кайф. Сіздер үшін скачать етіп тастадым. Келесі видеода, по идее, Гренни шығуы мүмкін. Гренни немесе Айс. Керек, ары қарай кубок алу керек. Кеттік. На, кеттік, изи. Изи, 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 изи. Асты изи. 17, 18. На, үшінші гол кәдімгідей болды. Давай, төртінші гол. 2 секунд қалғанда төртінші гол соғып кетті. Бесінші гол. Жақсы, лайк басып, тіркеліп кетіңдер. Екінші бөлімді қайталап айтамын. Лайк басып, каналға тіркеліп кетіңіздер. Өзі жақында Гренни, сондайлар шығайын деп тұр. Бұйырса. Міне, мына жерге кірдім мен, открыть сандық, 5 секунд. Мынаны ал дейді. Обновить. Мына толтыра салайық. Үшінші уровень, мына ала салайық, обновить. И все. Магазин жоқ, ештеңе жоқ. Компания дей ма? Бірдеңке. Давайте осы ойнап сияқты видео аяқтайық. 10 лайк жинасаңыздар, пожалуйста. Енді қатыру бола ма бірдеме? Мынау кім осы? Айтып кеттіңіздерші, мынау кім? Осы мен қарсы. Комментке жазып кетіңіздер, айтпақшы. Коммент жазып, топсың деп жазып тастаңыздаршы. Сонда жұрттың. Келесі видеода вроде Гренни, сондайлар шығады. Қайталап айтамын, тағы да айтайын дегенім, Гренни, солар шығады. Бір хоррор шығады әйтеуір. Не, әйтеуір. Әйтеуір бір хоррор шығады. Білмеймін, қандай хоррор, мен ойланып көремін өзім. Ертең ба, бүгін ба, әйтеуір шығады. Давайте, достар, осы видеоға жинап тастаймыз 10 лайк. Сосын келесі бөлім шығарамын. Немесе ертең 10 лайкқа жинамаса, ертең онда, ертең ба, бүгін ба, басқа видео түсіруім мүмкін. Давайте, лайк басқанға тіркеліп кетіңіздер.